Армыс көрермен, эфирде бас тақырып, студияда Дархан Рахымжан. Студиямыздың қонағы Ризат Тасым, Қазақстандық қоғамдық даму институты, қоғамдық процестерді зерттеу орталығының басшысы. Ризат Берікұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Мемлекет басшысы сұхбатында жалпы сайлау, саяси партиялар, парламент туралы заңдарға өзгерістер енгізілгеніне тоқталып өтті. Бұл өзгерістер жалпы қоғамға не берді сіздіңше? Ең маңыздысы, көп жылдар бері тұрақтап қалған саяси қоғамдағы ахуал орнынан қозғалған секілді, оны президент өз сұхбатында атап көрсеткен болатын. Екіншіден, қоғам тарапынан үлкен сұраныс болды өзгерістерге. Сол өзгерістер конституциялық реформалардың негізінде біртіндеп енген болатын. Енді алдағы уақытта, енді бұны жаңағы бір мезеттік шара ретінде емес, керісінше Қазақстандағы барлық мәселелерді шешудің институционалдық жолын қалыптастыру керек. Ол үшін жаңағы алдында айтқан ықпалды парламент, күшті президент, есеп беретін үкімет, яғни сол қағиданың негізіне жұмыс істеу жасау керек барлығы. Сондай-ақ президент сұхбатында ұлттық құрылтай отырысына да тоқталды. Жалпы ел тағдырындағы келелі шешімдер осындай құрылтайда қабылданған белгілі. Ұлттық құрылтай осы ретте сіздіңше қандай елдік мәселелерді көтере алып жүр? Жалпы жаңа өзіңіз айтып өткендей, құрылтай қазақтың қанында бар нәрсе. Сондықтан да бұның алғышарттарын аңғаруымыз керек. Ең біріншіден жаңағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесі аясында Қазақстанда қабылданған бес саяси реформалар пакеті жаңағы қоғаммен ақылдаса енгізілген болатын, өзінің нәтижелігін көрсетті. Сондықтан да жаңағы оны кеңейтіп ұлттық құрылтай деңгейіне шығару мәселесі көрсетілген еді. Ал енді құрылтай институтында үлкен бір мойында жүк бар. Бұл әрине Қазақстанда делиберативті демократияны нығайту және дамыту болып табылады, яғни кеңесуші демократия дегеніміз. Яғни халықпен тек қана референдум немесе сайлау науқаны кезінде ғана ақылдасу емес, кез келген жалпы ұлттық мәселе бойынша конструктивті диалог құру арқылы ортақ шешімді пайымдау. Соның нәтижесінде жаңағы барлығын жалпылама ортақ қанағаттандыратын шешімдерге қол жеткізуге болады. Соның аясында жаңағы оған қоса ұлттық құрылтай бар, одан кейін қоғамдық кеңестер бар. Бұның барлығы жаңағы мен айтып сөз басында айтқан делиберативті демократияның нышандары болып табылады. Енді жаңағы халықта жалпы митингке бойынша мысалы заңға өзгерістер енгізілді. Соның аясы бар. Құрылтай деңгейіне жалпы ұлттық мәселелерді көтеруге мүмкіндік алды. Енді құрылтай аясында қандай мәселелер көтерілетінін сұраққа көшетін болсақ, жалпы президент тарапынан 8 бастамаға назар аударылған еді. Мысалға кейбіреуіне тоқталып өтетін болсақ, ең маңыздылардың бірі жаңа ұлттың жаңа болмысын қалыптастыру. Оның артында үлкен мәселелер жатыр. Жаңағы өскелең ұрпаққа ұлттық тарихты дәріптеу мәселесі көтерілді. Өйткені әлемдегі орын алып отырған жаһандану бар, содан кейін түрлі идеологиялық көзқарастар бар. Сондықтан да ортақ қазақстандық әсіресе жастардың арасында дінге қалыптасу керек. Осығанда осы мәселелер көтерілген болатын. Енді тағы бір үлкен мәселе бұл сараптамалық талдау орталықтарын жұмыстарын үйлестіру және мемлекеттік басқаруда әсіресе бұған асты назар аудару, яғни дерекке негізделген шешімдерге. Біз ситуативті эмоцияға берілген шешімдерден гөрі жаңағы зерделенген, сараланған, өлшенген шешімдерге назар аударуымыз керек. Ең үлкен бір мәселе көтерілген болатын осы құрылтай аясында жаңағы шекаралық аймақтарды дамыту мәселесі. Бұл тікелей Қазақстанның қауіпсіздігіне мәселесіне арналады. Соның аясында мысалы біртіндеп жұмыстар атқарыла бастады. Сіздер білесіздер, солтүстік аймақтарда жаңа шекара бекіністері салынатын болды. Шығыс Қазақстанда шекараға жақын үш аудан мәртебесі қайтарылған болатын. Бұның барлығы жаңағы осы құрылтай аясында көтерілген бастамалар еді. Енді тағы да бір үлкен бастама құрылтай аясында көтерілген бұл жаңағы мемлекеттегі символикалық мәнінде реттеу, яғни геральдика мәселесі бар. Сіздер білесіздер, әр өңірде гербтер, тағы басқа мәселелер, әртүрлі мемлекеттік сыйлықтардағы нышандар барлығы, әртүрлі оның барлығы бір идеологиялық негізге негіздеп ортақ бір шешімге үлестіру де көзделіп отыр. Жалпы бұл одан гөрі президент тарапынан гөрі 8 бастамадан бөлек құрылтай аясында бөлек секциялар өткен еді, Түркістан қаласында өткен мысалға. Сонда да жаңағы құрылтай мүшелері
көптеген әртүрлі әлеуметтік экономикалық және саяси мәселелер бойынша бір қатама бастамалар көтерді. Жалпы құрылтай аясында 117-тен астама бастама көтерілді. Оның барлығы түртіп алынып, алдағы уақытта осындай жаңағы реформалар негізінде, заңға өзгерістер негізінде орын алады. Енді бастысы қазір қоғам, әсіресе азаматтық қоғам түсіну керек бұндай механизмдердің орын алғандығын, және ең бастысы ондай оның күштік әлеуетін сезіну керек, және сол арқылы қоғамдық мәселелерді жылжытуды қолға алу керек. Тағы да бір толығырақ тарқатылған мәселе саяси реформалар. Оның ішінде биыл мәжіліс сайлауы, мәслихат сайлауы жаңа саяси жүйемен өтті. Осыған сарапшы ретінде пікіріңіз қандай? Әрине, бұл сайлауда барлығымыз қызығушылықпен қарап отырған болатынбыз. Өткені сіздер білесіздер, бір мандаттық округ бойынша сайлау енгізілді. Бұл да жаңағы бір мандаттық кандидаттар мен партиялар арасындағы бәсекелестікті арттыра түсті. Мысалға соңғы бір мандаттық бойынша 2004 жылы өткен болатын, ол мысалға 20 жыл уақыттың ішінде көп саяси партиялар жаңағы бұндай форматта саяси науқанның өткізу тәжірибесінен де айырылып қалған болатын. Оларға да бір үлкен сынақ болды. Екіншісі, бір мысал келтірейін, бір мандаттық округтар бойынша ең бәсекелесі жоғары. Мысалы, Алматы қаласы, Алматы облысы, Батыс Қазақстан, Астана қаласы. Онда саяси партиялар мысалы жеңіске жетті, жеңіліп қалды. Яғни бұл да екінші мәселе, жаңағы бір мандаттық кандидаттар мысалға қалған төрт саяси партиядан бірінші шақырылымның жарты жылдық қорытындысы бойынша ең көп бастама көтерген екен. Бұл да мысалға партиялар арасында және кандидаттар, бір мандат кандидаттар арасында бәсекелестіктің артуын көрсетті. Біртіндеп мұндай жаңа саяси этика қалыптаса бастады. Екінші мәселе, біз білеміз, енді сайлау, жаңағы біз бұрынғыдай парламенттік сайлауға үйреніп қалдық қой, содан кейін сын айталатын болатын. Саяси партиялар парламенттік сайлауға қатысты, содан кейін үнсіздікке кетеді деген секілді. Енді сайлау науқаны бірінен соң бірі жүре болады. Содан кейін мысалға аймақтардағы аудан әкімдерінің сайлауы болды. Оғанда да партиялар қатысты. Енді қазір партияларда өзінің аймақтағы филиалдарының жаңағы күшін жандандырып жатыр, жаңа жастар қанаттарын құрып жатыр. Бұның барлығы жаңа парламенттағы орын алған өзгерістердің жаңағы импульс бергендігін көрсетеді. Өзіңіз айтқан жаңағы ауыл аудан әкімдерінің сайлауы тоқталайықшы. Қоғам қалай қабылдады бұл жаңашылдықты? Біріншіде жауапкершілікті бөлісу ретінде қарастырды. Бұрын білесіздер, кейбір әкімдер жариялайтын, мені халық тағайындаған жоқ, мен жауапты жоғары жаққа беремін деген секілді. Енді бұндайға жол берілмейді деген сенімдеміз. Екіншіден мандатты қайтарып алу ең маңыздысы. Халықтың сенімін ақтай алмаған кандидатқа тікелей әсер ету механизм бар. Бұл мандаттың қайтарып алу. Рахмет, Ризат мырза, алғыс білдіреміз студиямызға келгеніңізге. Аман сау болыңыздар.